Хей, сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Рамазан. Бүгін мен топ 3 модтар көрсететін боламын. Алыншы, видеоға кеттік. Достар, бірінші мод бізде, топ бірінші мод, маған ұнаған мынандай мод. Қараңыздар, осындай транспорттарға мод. Қараңыздар, қазір мына мінейін. Так, қазір осылай жүре аласыздар. Велосипед, велик. Бұл біртүрлі маған, мынау трактор ма, КамАЗ ба, ұнады. Бұл қалай істейді, не істейді десеңіздер, бұл күшті, мынандай былай істейді. Так, осылай сындырады барлығын. Осымен, достар, және ағаштарды да сындыра аласыздар. Күшті, достар, бұл модты мен скачать етіп алдым. Бұл андай мынандай компьютерде жазып алады ғой адамдар. Андай мод на молот деп тұрады ғой, иә, содан күштірек, күштірек. О, қараңыздар, вау! Бұл жүрген сайын осындай не істейді. Көрдіңіздер ма, достар, көп ресурс маған береді. Бұны не крафт ете аласыздар. Сіздер Марс деген ютуберді білетін шығарсыздар. Оның zip файлын істеуге болады, оның модтарының бәрі топовый. Так, енді мынандай да бар, әуе шары дей ма, сондай. Короче, бұнымен қалай ұшу керек екенін мен білмедім негізі. Ей, давай, давай, давай. А, достар, көрдіңіздер ма? Былай ұрсам. Вот, достар. А, түс, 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 түс. Түс. Бұнымен еще жүре аласыздар ма, бірдеңе істей аласыздар. Ой. Осылай жүреді. Бұл так. Жүресіздер, бұл күшті мод. Так. Мындай бәле бар. Осындай. О, достар. Ночь, Херабрин, Алекс, Стив. Осыларды былай осылай жүреді. Так. Осылар көтеріп жүреді, охрана сияқты. Уи! Достар, күшті. Ссылкасы описанияға жазбаймын, достар, мен ссылкасын білмеймін. Так, ендеше екінші мод айттық. Достар, достар, бұл екінші мод бізден мынандай молоттарға мод. Қазір сындыра, сындыр. Сын қазір. Қазір көрейікші. Мен бұны сындыра алмай қойдым. Так, қазір. Короче, бұл мод басқа версияға істейтін шығар, білмеймін, короче. Бұл қай версияға істейтін. Қазір выживание қылайын мен. Болды енді. Ал қазір алмазный ба, көрейік. Маған елмесең де болады. Кел, мен Кларамын. Олар тез-ақ тіл табысып кетті. Менің атым Хайди. Достар, мен бұда бұны мен түсіндім. Бұл только камень, сондай блоктарды сындырады. Мынандай блоктарды сындырмайды бұл. Булыжниктарды. Бұл только мынандай каменьдарды сындырады. Рудаларды да сындыратын шығар, мен көрдім қазір. Дәл қазір көрдім мен. Ей, қазір. Ей, қуып кетті ғой анау. Не үшін сынбай жатыр? Бағана видеоны бастамай тұрып бұл не істеген? Ата, мына жақ сындырдым ғой мен. Короче, қазір көрейік енді тағы да. Нормальный емес қой мынау. Короче, сломанный болып тұрған сияқты мынау. Короче, так, енді көрейік. Пісірме. Ей, ей. Тук, так. Бүйттік. А, достар, қасына жақындап былай басып тұрсаңыз сынады. Осылай тұрсаңыздар. Мен түсіндім қалай сындыратын. Так, осылай сындырады, достар. Мысалы, мынандай мен сындыра аласыздар. Бұл тез сындырады екен. Мына жақта да бар мынандайлар. Ағаштан да жасауға болады бұны негізі. Қазір ағаштан жасалынғаны ұзақ сындыратын сияқты, мне кажется. Менің ойымша. Ой, қазір. Пах, болды, осылай сындырады, достар. Бұл күшті мод. МП World қой, короче. Марсы модтардың бәрі күшті, достар. Скачать етіп алыңыздар, күшті мод. Бірақ описанияда болмайды. Қазір енді біз енді топ үшінші модқа кеттік. Так, достар, енді бізде үшінші топ үш мод бізде лодкаға. Вот, достар. Және, ой, отыр. Давай, давай, давай. Вот, достар, осылай жүре аласыздар. Тез, иә, достар? Так. Еще сіздер бұны скрафтить ете аласыздар ма, бірдеңе істей аласыздар? Мен бұны түсінбедім. Бұл мен правильно емес, өздеріңіз скачать ете аласыздар. Воу, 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 достар, қараңыздар. Воу. Майнкрафт лагать етіп жатыр. Мынау не бәле? Вау, достар, қараңыздар, судың астында жүре алады. Бұл вау. Е, бұл шығу керек. Ой, ой, ой. Мына жақта мұз бар. Так, мынау не? О. Самармен Тинаның тойы емес пе? Қойсайшы. Майнкрафт лагать етіп жатыр менде. Мен не Так. соның бәрін орындаймын. Алысқа кетіп қалайын мен. Майнкрафт жаман лагать етіп жатыр. Сен өте жақсы адамсың. Так. Мен қызықсыз. Так, енді барайық. Ой, тез. Мынау не? Сені қатты жақсы. А вот бұл квадроцикл ма? Не біле. Ой, Ал сен күшті, достар. Тез жүреді. Маған ұнады. Ана, мынаны көрейік. Мынаны мен қой сүйесің ғой, иә? Ұмыттым мен. О, достар, қоймаппын мен бұны. Күшті, достар, күшті. Ой, мінсейші. Ой, 21-жыл. Мә, мен Майнкрафтта Самар, рахмет, рахмет, рахмет. Мен Майнкрафтта 2018 жылы әрең дегенде атқа міндім. Майнкрафтта де ойнап. Оны қайдан таптың? Так, мынау не? Көп рахмет. Сен кете бер. Квадроцикл, достар. Осындай модтар келесі бөлімде де мен модтар шығаратын шығармын. Сіздер лайк басыңыздар. А, достар, айтпақшы, мен анау модпен выживание жаңадан бастайтын шығармын. Бірақ менің Өйткені анау не, мейрам модпен выживание. Оны мен байқасам, өшіріп алдым. Сол үшін жаңа не, жаңа выживание модпен. Ол видеоны мен өшіріп тастаймын дәл қазір. Келісім шарт жасасқан ба? Ал ендеше, достар, мен видеоны аяқтаймын. Сенің болған мен, Рамазан. Қош сау.